Баршаңызға қайырлы күн достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен грузин асханасының осындай өте керемет болып шығатын хачапуриді бірге дайындайтын боламыз. Ендеше бісміллә деп бастайық. Бізге ең алдымен таза құрғақ ыдысымызға сүт және де жылы суымызды құйып аламыз. Келесі кезекте жарты шай қасық дрожжымызды салып, одан кейін бір шай қасық қантымызды салып, осылай венчигіміздің көмегімен жақсылап араластырып 5 минутқа қалдырамыз. Ендігі кезекте дәл осы массамыздың үстіне жарты шай қасық тұзымызды және де алдын ала електен өткізіп алған ұнымызды екі бөліп ақырындап жартысын, одан кейін келесі жартысын салып, қолымыздың көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Арасында ешқандай іртік, түйіршік қалып кетпеу керек. Жұмыс барысында қамырымыз қолға жабыспас үшін шамалы сұйық май құйып, тағы да жақсылап илеп жібереміз. Және де 1 сағат уақытқа жылы жерге қалдырамыз. Міне, біздің 1 сағат уақытта өте керемет болып көтеріліп шыққан қамырымыз дайын. Дәл осы қамырымызды теңдей етіп 2 бөлікке бөліп аламыз. 2 бөлікке бөлінген қамырымызды осылай қолымыздың көмегімен дөңгелек пішін жасап аламыз. Келесі кезекте қамырымызды қолымыздың көмегімен, одан кейін оқтауымыздың көмегімен қатты күш салып жаюдың қажеті жоқ. Бастысы қатты жұқа қылмай орташа қалыңдықта жайып аламыз. Дәл осы ретте біз алдын ала үккіштен өткізілген сырымызды қамырымыздың бетіне бір тегіс етіп, барлық жеріне осылай төсеп жайып аламыз. Одан кейін екі шетін ортасына қарай біріктіріп, екі ұшын қысып, бір-біріне жақсылап ажырап кетпейтіндей жабыстырып алатын боламыз. Қажетті заттардың тізімі мен мөлшерін төменде описаниеда жазып қалдыратын боламын. Дәл сол жерге кіріп, сіздер де жасап көрсеңіздер болады. Менің каналымда жаңа көрермен болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп, және де жанындағы қоңырауша белгіні де басып қоюды ұмытпаңыз. Алдағы уақытта түрлі рецептер жүктейтін боламын. Сырды неғұрлым көбірек салсаңыздар, біздің хачапуриларымыздың дәмі өте ерекше әрі керемет болып шығады. Рецепт ұнап жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып, және де өз пікірлеріңізді қалдыра кетуді де ұмытпаңыздар. Мен сіздерді өз арнамда күтемін. Ендігі кезекте дайындап алған хачапуриларымызды осылай формамызға салып, үстінен жұмыртқаның сарысымен жақсылап біркелкі етіп жағып шығамыз. Осылай жағып алғаннан кейін алдын ала қызып тұрған пеште, яғни 220 градуста 15-17 минут көлем арасында хачапуриларымыз қызарғанша жақсылап пісіріп аламыз. Ендігі кезекте бізге 2 жұмыртқа қажет болады. Осылай 2 жұмыртқамызды бөлек 2 ыдысқа дайындап аламыз. Және де піскен хачапуриміздің дәл ортасына осы жұмыртқамызды салып, тағы да 2 минутқа пешімізге салып аламыз. Бұрын соңды жасап көрмеген болсаңыз, міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Гүлнұр ас болсын.